Бүгін бізде садиктің историясы болады, достар. Приключение ойнаймыз қазір. Садикте бізге қандай тапсырмалар беріледі, өте қызықты болады. Сәлем, достар, сіздермен бірге Жуканай. Бүгін біз осындай қызықты ойынды ойнаймыз. Әзірге қазір мен автобустың ішіндемін. Бізге 21 секундтан кейін уже ойынымыз басталатынын мұнда көрсетіп қойған екен. Достар, каналға жазылып, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Бірден тіркеліп алыңыздар, өйткені алда талай неше түрлі қызықтарды ойнайтын, көретін боласыздар. Сонымен, біздің ойынымыз басталсын. 3, 2, 1. Ал кеттік. Так, телепортация болып жатыр бізде. Бізді садикке жібереді қазір. Достар, сендер кішкентай кездерінде садикке барғансыңдар ма? Мен мүлдем садикке барып көрмегенмін. Қызық, қызық. Так, сонымен біз келдік. Қараңдар, вау, мынау біздің садик. Мәссаған, "Welcome to the daycare" дейді, егер дұрыс оқыған болсам. Так, біз әне, әне, әне автобуспен келдік. Вау, ұшақ ұшып жатыр. Неше түрлі түсті мұнда ғимараттар бар екен, иә. Так, бізге кім келеді? Бізді кім күтіп алады? Мыналардың бәрі секіріп жатыр. О, келді садиктің апайы. Так, садиктің апайы бізге бір нәрсе айта ма екен? Есік. Так, не дейді? "Атым Сара", – дейді. Сендерді көргеніме қуаныштымын, балақайлар. Садикке қош келдіңдер. Менің атым Сара және сендерді көргеніме бақыттымын. Дейді. Вау, өте күшті, Сара, біз де қуаныштымыз. Енді қазір сәлден кейін ішке кірейік дейді. Так, сонымен кеттік, ішіне кірейік. А, жоқ, ішіне кіретін, әй, ашылсындаршы есік. А, все, телепортация жасайды екен. Сонымен, ал. Детский садикке қош келдіңдер. Ішін аралап шығыңдар, садикте не бар екенін көріңдер. Дейді. Хорошо, кеттік. Ал мұнда не бар екен? Так, ух ты, ракетаның суретімен. Мына далаға шыға аламыз ба? Мәссаған, даланың да есігі ашық тұр екен. Мә, мына садик деген кең ғой, шіркін. Мә, мынаны қараңдар, сухой бассейн бар екен. Ух ты, неше түрлі, мынаны қараңдар, пойыз бар екен. Ё-моё, ё-моё, ё моё, ё. Мына жақта бізде не бар екен? Так, мынау қонақ бөлме сияқты, иә, достар? Так, лифтке өттік. Ух ты, екіні бастық, басылады, басылады екен. Достар, қазір біз садиктің ішін қарап шығайық. Мұнда не бар, не болады? Так, екінші этажға келдік. Вау, ішін қараңдар, қандай әдемі, достар. Мына қараңдар, терезесін қараңдар, мына отыратын жерін қараңдар. Мәссаған, мына жақта ұйықтайтын бөлме ғой деймін. Мына қараңдар, ұлдардың, қыздардың деп бөлмесі бөліп тастапты, иә. Тура тауыппын. Мына қараңдар, ұйықтайтын бөлме, шкафтарымызға дейін бар. Мәссаған, гүлді қараңдар. Ух ты, мына жақта не бар екен? Так, ана түсетін жақ қой мынау, лестница, иә. Біз жаңа лифтімен міндік, лестницамен түсіп аралайық. Балықтар бар екен, аквариум. Мәссаған, достар, іші қандай әдемі. Так, ух ты, телепортация бізді жіберді. Так. Балалар, сендер футбол ойнағанды жақсы көресіңдер ма? Дейді бізге Сара. Біреу айтады, Асик деген айтады: "Әрине, мен жақсы көремін", – дейді. Мен айтып жатырмын: "Е, ойын ойнаймыз", – деп жатырмын. Сара айтады: "Окей, олай болатын болса, футбол ойнайтын ойын келді". Дейді. Ура! Так, "Таңда", – дейді. "Қызыл боласың ба, көк боласың ба?" – дейді. Давай, мен көк болам. 3-ке 3 дейді. 3-те 3 адамбыз. 2, 1, начинается игра, дейді. Сонымен, ойын басталды. Ал, қызылмыз біз. Міне, қараңдар, менің достарым мына жерде. Атың кім? Кролик деген біреу. Так, "Сәттілік тілеймін", – дейді Сара бізге. "Го!" – дейді. Алға! Олай болса, кеттік. Асикпен бірге мен де бар екенмін. Давай, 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 көктерге қарай гол саламыз, гол саламыз. Давай, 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 давай. Айбай, адамдар, былай, былай тұрыңдар, былай тұрыңдар. Мә, неше түрлі скиндар бар екен, қараңдаршы, қандай әдемі. Так, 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 алысқа кетіп қалды. Давай, давай, теп! Ой, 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 теп, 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 теп! Ой, доптан өтіп кеткенім ше. Ух ты, мә саған, біреу қатты тепті ғой. Давай, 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 алға! Ей, мен не істеп жүрмін? Мен лағып жүрмін ғой. Доп қайда? Так, мынау көктердің несіне қарай жақын тұрмыз, гол салатын жеріне қарай. Давай, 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 итер, итер, итер! Ой, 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 қызылдар төртеу болып кетіппіз ғой біз деген. Ой, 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 ой. О, давай, давай, давай. Мә, кішкене қалды. Ой, бу, алысқа кетті. Давай, давай, бері қарай, бері қарай. Давай, қайтадан ал. Гол десең, е? А, жоқ, әлі болмапты. А, былай тұрыңдар, былай тұрыңдар. Тебейін, тебейін, тебейін. Ойбай, ана кішкене қаттырақ теуіп жібердім. Давай, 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 давай. Ойбай, ана кірейін деп тұрып кірмей қалды. Кіргізейік, достар, давайте, мына көктер әлсіз екен. Давай, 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 давай. Опа, давай, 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 давай. Ура! Мә, 3 секунд қалғанда бітуіне біз ұттық, достар. Құттықтаймыз дейді. Қызылдар ұтты дейді. Алақай, мен салдым голды. Мен неге жазбайсыңдар, Жуканай салды деп. А, жарайды. Так, сонымен сыртты көрдік. Менің қарным ашты дейді. Мұнда Тануэс Семеренко деген біреу. Менің де қарным ашты дейді. Стробери. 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 Сара айтады. Жарайды, олай болса, кафетерияға келіңдер, сендерге Dinner деген су ма еді? Drink қой ол бірақ. Короче, тамақ беремін. А, кешкі ас беремін дейді. Так, кафетерияға келдік. Сара да келді. Қазір бізге тамақ береді. Ням-ням-ням. Күтейік басқа достарымыздың келгенін. Асик келді. Кешкі асқа не бар екен? Пицца, бутерброд, аяқ бар екен. Мен әрине бірден пиццаны дайындаймын. О, пицца, пицца. Тығып қоя салайық. Так, все, тамақ ішіп болдық. Енді не істейміз? Ана қыздар қайда басқа? Так. Кролик. Асикс. Асикс қана қалдық. Басқа ешкім жоқ. Достар, басқа достар қайда? А? Жарайды. Күтеміз. Телепортация басталды. Сигнализацияның дауысы шығып жатыр, достар, естідіңдер ма? Телевизорге қарай жүріңдер дейді Сара бізге. Let's go. Не болып жатқанын көрейік дейді. Так. Телевизор қайда? Мына ойыншықтар ойнайтын бөлме. Так, тапсырма бізге телевизор. А, не, қонақ бөлмеге барыңдар дейді. Міне телевизор, үлкен телевизор. Пультті қараңдар, мәссаған. Сара, келдік. Так, телевизор төбеде тұр. Ал басталды. 3, 2, 1, 0. Телевизордан бірдеңе бізге көрсетейін деп тұр ғой сонда мыналар, иә? Жаңа дауыс ол жақтан шықты деп тұр ғой сонда. Так. Кешкі жаңалықтар. Кешкі жаңалықтар. Кешкі жаңалықтар. Кеше кішкентай садикте өте үлкен монстрлар жүргенін хабарлаймыз. Балалар қатты үркіп қалған. Монстр өте үлкен және қап-қара түсті. Монстрдың зияны балаларға тиіп жатыр. Дегенмен, бұл монстрларды полицейлер ұстай алмаған. Олардың кішкентай монстр түрлері де бар екен. Егер де бұл монстрды көрсеңдер, бірден полицияға хабарласыңдар. Және өздерің өте сақ болыңдар. Өйткені сақтықта қорлық жоқ. Вау! Мәссаған, достар. Сара айтады, "Оу, но" дейді. Бізге не болып қалды, неге өшіп қалды дейді. Сөйтсе, садиктегі бір қыз айтады, "Бұлар монстрлар" дейді. Тануэйс айтады, "Бұлар бізге келген" дейді. Сара айтады, Жоқ, мұнда келулері ол мүмкін емес дейді. Ана powerbank өшіп кеткен ғой, мен қазір соны қосып келуім керек дейді. Сара айтады, электричество өшіп кеткен ғой дейді, бізге айтады, свет өшіп қалған ғой, тоғын қосып келейін дейді. Іші өте қап-қараңғы, достар, мен кәдімгі қорқып тұрмын. Екінші этажға Сара кетіп бара жатыр, артынан барайық бұл. Осының артынан қалмайықшы, масқара. Тануэс айтады, дейді. Так, Сара неге мұнда келдік? Сара жоқ болып кетті, достар. Мәссаған, Сара жоқ, достар. Қайда? Мама! Бұл не нәрсе деп жатырмын мен. Бұл не нәрсе? Ойбай, қорқыныштысың-ай. Oh my god, бұл монстр ғой деп жатырмын. Мәссаған. Ё-моё, мына қараңдар, достар. Тануэйс айтады, "Пиу, қашу керек" дейді. Монстр ішке кіріп кетпесін деп жатыр. Ма! Монстрлар келейін деп жатыр, достар. Мынау не ма мінетін өзін таныс. Ой, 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 ой. Қайда қашам, қайда қашам? Әне жүр монстр. Ё-моё, қаштық, достар. Монстрлар, мама! Мә, әне шықты монстр шөптің қасынан. Ё-моё, мынау мені көріп қоймаса болар еді. Мен жүрмін қасында. Мама, қорқам, қорқам. Қайда? Ойбай, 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 ойбай. Қайда жүр? Мынау не жаққа тығылып қалды. Мә, әне жүр монстр. Ойбай, масқара. Мама, мама, құлатып жіберді мені. Ё, тұр, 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 қаш. Уф, ма! Ойбай, ана адам екен ғой. Маған тиіп кетті монстр. 90 жаным қалды. Ұйықтайтын бөлмеге барайыншы. Осы жерге тығылып тұрайын ба? Ойбай, мына ұйықтайтын бөлме емес екен. Жуынатын бөлме екен. Қой, мына жақтан қазір вообще қаша алмай қиналып қаламын. Әне шықты. Ё-моё, қаш, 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 қаш. Секір, секір. Айбай, тиіп кетеді қазір маған. Тиіп кетейін деп тұр, тиіп кетейін деп тұр. Уф, тимеді. Ой, ё-моё, мен тығылайын деп жатқан жерде көріп қойды мені. Қаш, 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 қаш. Мә, достарымыз алып кетіп жатыр мыналар. Уф, а, кетпепті әлі, кетпепті, тиіп кетті, тиіп кетті. Қаш, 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 кет әрі, кет, кет менен. Ё-моё, достар. Достарымыздың бәрін солай өлтіріп тастаған екен ғой мыналар, иә? Лифттің ішіне кірсем қазір. Ой, қой. Уф, Сара, сен не қылдың? Электричествоны қосамын деп жоқ болып кеткеніне? Кеттік, Сараға айтайық. Так, Сара, Сара апай, сен жоқта бізге монстр келді, масқара, атака жасады, бізге шабуыл жасады. Неменеге мәз болып тұрсың? Шабуыл жасады? Мүмкін емес, дейді. Маған сенбей тұрсың ба сен сонда, Сара апай? Олар монстрлар, шын айтам. Неге екен? Жаңалықта көрсеткен монстрлар бізге келді. Пиццамды жеп алайыншы, қарным ашып кетті. Ух ты, пиццаны жоқ жеген кезде ана не қосылып жатыр бізге, жанымызға. Ой, пиццаны алып қойды. Ха-ха-ха. Қумаңдаршы, қайдағы монстрлар дейді. Мен де жаңалықты көрдім, бірақ олар бізге келмейді. Болды, тоқтатыңдар дейді. Сара бізге, ойбай, бетін тұнжайтып алып. Сен бізді қорғамайсың ба вообще-то, Сара? Маған өйтіп қарама деп жатырмын да, ұрсып жатырмын да, ше бар ғой. Біз деген балалармыз ғой, бізге не Болды, аузыңды жап дейді маған, ойбай. Мұнда келулер мүмкін емес дейді. Сендерге өздерің көздеріңе елестеген деп бізге сенбейді. Қанеки, тез ұйықтауға барыңдар. Қазір ұйықтайтын уақыт дейді. Мә, ұйықтауға жіберді бізді. Кеттік онда. Так, ойбай, бір минуттың ішінде ұйықтайтын жер тауып алуымыз керек екен. Бағана біз көрдік қой, ол екінші этажда ғой. Балықтан әдемісін. Ай. Так, жарайды. Сара, сенбесең сенбе. Қазір өз көзіңмен көресің сол монстрларды. Так, достар, келіңдер. Немене, ешкім жоқ па немене? Не жаққа жатамын онда? Достар, неғып ешкім жоқ? Шынымен бәрі ұтылып қалды ма не? Менімен бірге кірген достарымның бәрін монстрлар жеп қойды ма? Ойбу. Жалғыз өзім қайта ойнаймын енді, қызық емес қой қазір ол. Қабат деген ай. 25 секунд бар, 24 секунд бар. Достар, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ойын өте қызықты болып жатыр. Маған ұнап жатыр. Мына садиктегі история маған ұнап жатыр. Күшті. Монстрлардан қашамыз ба? Не істейді екенбіз? Монстрларды қалай жеңеді екенбіз біз, а? Ойбай, қайтадан жата алмай қалдым ғой мынаған. Тұра қойып едім. Так, оп. А, все болды. 4, 3, 2, 1, sleep. Ұйықтаймыз. Ал кетті, көзіміз үй ұйқыға кетті. Бітті. Енді не болады екен? Ма, монстр не істеп жатыр мынау? Ей, мына жерде не істеп жатыр? Труба жақта, труба. Немене, подвалда мынау? Не істеп жатыр? От шыққан. Мә, достар, біз ұйықтаймын дегенше ол бірдеңені бүлдірді. Тұрайық, давайте. Сара қайда? Қайырлы таң, қайырлы таң дейді. Сара, қайдасың? Бағана есіктің алдында тұр едің ғой. Так. Астына түсіңдер. Таңғы ас ішетін уақыт келді дейді. Жарайды, бара жатырмыз кафетерияға. Айттым ғой, достар, менен басқа ешкім қалмаған, ужас. Ал келдім, Сара. Бізде бүгін завтракке не болады? Келдім. Ой, магазиннің ішінде дым жоқ екен, иә, завтрак бірдеңе сатып алайық десек. Тегін беретін шығар. 77 ақшаным қалыпты. Бүгін таңғы асқа не бар? Деп сұрап жатырмын мен ше Сарадан. Мен панкейк жақсы көрем. Панкейк бар ма деп сұрайық. Панкейк, панкейк, панкейк. Сонымен Иә, мен Балықтан панкейк жасадым десеңе, балықтан деп өтірік айтамын. Тамақты жеп алыңдар да, одан кейін ойнауға барыңдар дейді. Окей, панкейк жеп алайық. Мынаны жеп-жеп тез-тез күшімді көбейтіп алайын, 100-ге дейін. Тез-тез же, қазір алып қояды. Жесейші тез-тез. Ойбай, былжырап жейсің ғой сен деген. Әні, же, алып қойып бітті. Так, енді не істейміз? Енді ойнауға барамыз. Сараға айтып жатырмын мен. Мен жеп болдым, жеп аяқтадым панкейкті дедім. Бірақ хотя мен жеп болған жоқпын, өздерің ғой қойған. Енді мен ойнауға кеттім дейік. Ойнаған отырып алыппыз ғой қайтадан. Өй, былай тұр. Так, ойнауға бола ма, Сара деп жатырмын. Сарадан рұқсат сұрап жатырмын ғой мен Сарадан. Иә, әрине дейді. Күнде бұл жерде ойнай берсеңдер болады дейді. Так, ура, ойнайтын уақыт деп жатырмыз. Бірақ біз ойнамаймыз әрине. Қазір монстрлар келсе, біз мына үйдің ішін зерттеп алуымыз керек. Қашатын, шығатын жерлердің барлығын. Мен ақымақ емеспін, ойнап отыратын. Так, мына жерде лифтіні бас дейді. Так, лифтіні басайық. Басылды, күтейік. Пока келем дегенше қарайық жан жағымызда не бар екен. Ана монстр ұратын кілт, қылыш, дым жоқ па ішінде, көрейік. Так, мынау кіре берсін. Мынау неменеге шыға береді? Ой, әшейін орын қозғалтатын ба? Болды ма? Ой. Так, мына столдың үстінде маған керек не бар? Ештеңе жоқ. Екінші этажды дұрыстап тексеріп қайтайық онда бағана. Бірінші этажда почти дым жоқ, балалар, көрдіңдер ма? Так, екінші этаж. Так, мынау не есік? Мен бағана көрмей қалыппын ғой мынаны. А, Сараның шыққан есігі ме еді? Мына жақтан секіре алмайды екенбіз, жарайды. Так, мынау лестница емес. Мына жақта не бар екен? Кіріле ме ана жаққа? Так, аха, кіріледі екен. Ух ты, мына қараңдар, кітапхана. Мынау қай жағының есігі? Мен мынаны қалай байқамағам? Кітапхана бар екен мұнда, достар. Так, мынау не? Мынау кино көретін жер ма? Күшті екен, бұл да кітап оқитын жер. Уау, ақша шашыла салды. Алына ма аналар маған? Алынбайды екен. Жарайды, жарайды. Так. А, ұйықтайтын бөлмеден кейінгі мына жағы екен ғой. Балалардың бөлмесін қараңдар. Ой, телепортация жасалып кетті. Так, енді мен не істеп жатырмын? Енді монстрлардың қай кезде бізге атака жасайтынын табуымыз керек деп жатырмын. Лифт келіпті, бағана шақырып едім. Так, енді біз қалай оларды зерттейміз деп жатырмын, Сараға айтып жатырмын да. Олар тағы келсе біз не істейміз, Сара деп жатырмын. Сара жүгіріп келе жатыр, әйтеуір қаға кеткен қайдам. Так, не дейді? Жаңалықты көреміз ба, не істейміз? Жоқ, ол монстрлар кішкентай балаларға тиіспейді дейді. Маған сенбейді мынау кәдімгідей. Так, жарайды, мен түсініп тұрмын. Бірақ бұл не болды? Oh my god! Монстрлар тағы келейін деп жатыр, Сара. Енді сен өзің барсың, маған сен. Сара айтады. Монстр? Келді ма монстрлар? Дейді. Мә, достар, мына қараңыз, жердің астынан үлкен. Мә, бұлар монстрлар, біз төбелесе алмаймыз ғой, Сара, қалай, не істейміз деп жатырмын. Сара шок болып жатыр. Шынымен монстрлар ма бұлар деп есік жаққа қарай қарады ғой жаңа. Ойбай, мен қорқам, Сара. Бұл монстрлар, нақты шынымен монстрлар деп сендіре алмай жатырмын әлі. Біз қашуымыз керек, тығылатын жерді іздеуіміз керек. Так, о, кеттік, лифтіге қашамыз дейді Сара. Уф, әйтеуір сендің ау. Лифтіге кеттік, ал. Қаш, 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 ойбай, монстр келіп қалмасын, келе жатқан кезде. Ал, екіні басайық, давай, давай, екі. Екіні бастым, басылмайды, достар, басылмайды, келіп қалатын болды анау қазір. Ойбай, екі, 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 бас. Келді, достар, мама. Oh my god. Бұл монстр. Бұл монстр деп жатырмын, достар. Қазір келіп қалады бізге. Екі, екі басылмай жатыр, достар. Екі неғып басылмай жатыр. Так. Мынау не? Монстр не істегелі жатыр деп жатырмын. Қолы қызарып кетті ғой мынаның. Мама, мынаны қараңдар. Бізді екеуімен атып тастайын жатыр ма қазір? Сиқыр жасайын деп жатыр ма? Екі, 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 давай, кеттік, кеттік, кеттік. Бізге тиіп кетеді. Мынау лифт неге істемей қалған? Сара, сен неғып дым істемей тұрсың вообще маған қарап? Мен ба сені қорғайтын, сен ба мені қорғайтын? Ойбай. Аға, деп жатырмын мен деген. Мен, достар, мынаны қараңдар, не істеді мынау? Ё-моё, мә, мынаны қараңдар. Қып-қызыл күшін. Лифтіні істеткізбей тастады, достар. Мама, қап-қарашы. Сара, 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 қайдасың сен, Сара? Дара. Сара мені қалдырып кетті ма, өзі қашып кетті ма, не болды? Мама, не болып кетті, достар? Мынаны қараңдар. Ойбай, барлығы дұрыс па сенде, Сара? Мен кетіп бара жатырмын әйтеуір мына жолдан. Мынау қандай жер деп айтып жатырмын да Сараға ше. Сара жауап бермей жатыр маған. Мына жердің шығатын жері қайда деп жатырмын. Мама, ішін қараңдар, достар, қорқынышты. Сара, сен барсың ба, жоқсың ба деп жатырмын да. Сара, Сара маған жауап бермейді, достар. Най бір. Так, Сара ұтылып қалған сияқты. Сараны да монстрлар быт-шытын шығарып тастаған сияқты. Әлде ұрлап қашып кетті ме екен монстрлар Сараны? О, жоқ, мен өзім ғана қалдым. Сара, мені естіп тұрсаң, артымнан жүр деп жатырмын оған. Мына жерден қалай шығамыз, достар? Тупик қой мынау. Осы жерде қазір монстрлармен төбелесесіңдер демесе болар еді бар ғой. Так, ойбай, мына қараңдар, не болып жатыр? Мама, қайнайын деп жатқан жоқ па іші? Мама, мә, мені төменге лақтырып жіберді, достар. Ё-моё, оу, no деп жатырмын ше. Не болып кетті, достар? Мен қайдамын? Майнкрафт? А, Майншафт? Майншафт дегенде, а, ол не деген екен, а? Маған шығатын жерді срочно табуым керек. Кеттім. Іздеуім керек шығатын жерді. Сара да жоқ қасымда. Так, кеттік, кеттік, кеттік. Мынандай жерлерді абайлайық, абайлайық. Мен қайда бара жатырмын, достар? Мен қайда бара жатырмын? Шығатын жерім қайда менің? Так, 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 так. Ей, мына шығатын жер жоқ қой. Мынаны блоктап тастапты, жауып тастапты шығатын жерлерді. Мынаны қараңдар, достар. Біз қаяқтан шығамыз енді? Мен қалай шығамын мына жерден, достар? Қалай құтыламын мен мына жерден? Ё-моё, монстр келіп қалмаса болар еді. Так, маған мына жерді бұзуға арналған, так, planks деген не? Бұзуға арналған бір нәрсе табуым керек. Мен бір зат табуым керек, ол затты табамын. Мен кеттім осы үңгірдің ішінде, ол не болса да, иә. Так, жоғарыдан тексердік, жоқ. Так, мына жерде бірдеңе бар ма? Ештеңе жоқ. Так, дальше кеттік онда, іздейміз мынаның ішінен. Бұзатын бірдеңе іздеуіміз керек, білмеймін, балта ма? Так, не бар екен? Так, ух ты, мына қараңдар, мен бірдеңе көрдім. Ух ты, мынаның атын білмеймін. Мә, мен таптым ананы бұзатынды. Уф, тез таптық, иә, достар, мә. Так, мынаны бұзамыз енді мынау. Так, мына тас бұзылмайды, значит, біз не бұзамыз? Ағашты бұзамыз бағанағы, анау оң жақтағы, иә? Тасты бұза алмаймыз өйткені мынамен. О, міне келеді екен, дұрыс екен. Дұрыс, мә саған, ойбай, басыма бұңқ еткізгенше. Так, мыналар құлай ма? Құлайды екен. Все, кеттік. Ух, вау! Мынау Майнкрафттағыдай болды ғой деп жатырмын. Так, енді мына жақтан біз қалай шығамыз деп жатырмын, иә? Мына тележкеге міну керек сияқты, достар. Мә, кеттік, тездетіп қашайық, артымыздан қуып келе жатыр деп жатырмын. Давай, кеттік, садись. Мини, ми, ми, мини тележкаға мін дейді, короче, бар ғой. Оқи алмай қалдық, анау толық шықпай қалды ғой. Так, кеттік. Ей, тоқтама. Ей, тоқтама деймін. Ой, тоқтап, тоқтап, тоқтап жүреді екен мынау, бар ғой. Бензині бітіп қалған ау деймін мына тележканың. Давай, давай, уху, кеттік, қаштық, достар. Біз монстрдан қаштық. Детский садик немене асты подвалдың. Қараңдаршы, садиктің асты осындай бола ма енді, достар? Мына садик күдікті екен, иә, бар ғой, мә, мынаны қараңдар. Келдік қойдық па? Монстр күтіп тұрған жоқ па бізді? Келдік, достар, түстік. Так, енді мына жақтан қай жаққа қарай барамыз? Мама, абайлау керек. Так, енді так, не дейді? Мына жақтың барлығы жабық қой деп жатырмын да. Қайда барамын деп жатырмын ше? Туннельге қарай кеттік дейді. Мен шығатын жерді көріп тұрмын. Совсем скоро біз мына жерден қазір шығамыз деп жатырмын, достар. Алақай, міне шығатын жерге келе жатырмыз. Мына жерде бір нәрсе бар шығатын, иә? Қараңдар. Так, о! Бірдеңе көрдім жаңа. Ух ты! Мынау не? Мәссаған. Біз осы жерден өтеміз ба деп сұрап жатырмын да. Бірақ сұрап жатқанда қасында Сара да жоқ, бірақ ше бар ғой, мә. Осы жерден басқа шығатын жер көріп тұрған жоқпын, сондықтан бізге, получается, осы жерден өтуіміз керек, достар. Эх, тез-тез өтпесек, мына күйіп қалуымыз мүмкін. Мә, мынаны қараңдар, еще тас құлап жатыр. Мәссаған, бізге тиіп кетпеу керек тастар еще. Мә, өте қиын болайын деп тұр, достар. 35 секундтың ішінде секіріп үлгеруіміз керек өтіп. Мә, достар, тастар батып жатыр, достар, көрдіңдер ма? Ананың деңгейі көтеріліп жатыр лаваның. Мәссаған, барған сайын кішірейіп жатыр мына тастар. Ё-моё, тез тез. Ах, мына қараңдар, өте қиын. Мама, маған жетейін де қалды. Мама, давай, давай, тез, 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 тез. Мына жаққа қарай барамыз ғой деймін. Ё-моё, достар. Ух, жеттік лавада. Ура, шығатын жерді көрдік, жаным, молодец. Шығатын жер, уф. Так, біз финалға жетуге жақындадық, достар. Қазір біз үйге қарай жететін сияқтымыз, иә. Автобусымыз қайда, біздің автобусымыз? Мына жақ бірақ орман сияқты ма, достар, қараңдаршы. Иә, ағаш, ағаш қорқынышты екен. Так, мен қайдамын? Ойбай, жатырмын ғой мен деген. Мен қайдамын деп жатырмын, достар. Бұл орман екен, достар, жаңа рас айтыппыз жаңа ғана. Так, енді орманның ішінен адасып кетпей бізге шығу керек. Так, не дейді мынау? Қалай шығамыз, қайда жүреміз дейді. Білмеймін, ойбай, артымда ештеңе жоқ, қап-қара. Артқа қайтар жол жоқ, жауып тастаған. Енді не істесем екен? Мен қашуды білмеймін ғой деп жатырмын да. Жарайды, алға қарай жүре берейік, енді не істейміз басқа, достар? Шығатын жол алдымыздан шығар. Ух ты, монстр шығып қалмаса болды ғой бастысы, иә? 89 жанымыз бар. Ойбай, мәссаған. Достар, жаңбыр жауып кетті. Жаңбыр менің жанымды азайтып жатыр. Қайда тығыламыз? Так, ағаштың астына тығыламыз ба мұнда? Тие ме екен? А, тиеді екен, тиеді екен. Мә, әне бірдеңе көрдім, розовый мен көк түсті. Е, қыздардікі, ұлдардікі деп бөліп қойыпты мына жерге де. Ух. Мәссаған, достар, 71-ге дейін түсіп кетті. 89-дан 71-ге дейін. Жаңбырдан тығылатын жер таптық. Жаңбыр біраз жауатын сияқты. 16 секунд беріп отыр. Кішкене ертерек бермеді ме уақытты? Мен жаным біткенде айтайын деп тұрмын, мыналар тауып ал деп ше. Достар, каналға жазылып, видеоға лайк басып отырыңыздар. Өте қызық болып жатыр, маған ұнап жатыр мына ойын. Шытырман, кәдімгідей күшті история екен мынау бар ғой. Біз соңына қарай келіп қалдық қой деймін, қазір автобусқа ма мініп кетеміз ау деймін. Так, мына жаңбыр қазір тоқтайтынға ұқсамайды. Иә, иә, иә деп жатырмын ше мен. Онда осы жерде жаңбыр біткенше күте тұрайық деп жатырмын. Стоп дейді, тоқтайық, осы жерде кідірейік. Жаңбыр тиген сайын әйтсе біз ұтыламыз. Так, о, жаңбыр жауып болды, тоқтады жаңбыр. Алақай деп жатырмын. Бірақ менің үстім су-су, әрі мен тоңып қалдым деп жатырмын. Мә, тоңады екен мен еще, база жоқ. Ой, не дейді? Қашып бара жатсам әрі қарай. Мына жерде балтаны ал дейді маған. Балтаны ал дейді, кеттім онда. Сосын от жақ дейді. Кішкене жылынып алайық дейді. Мәссаған, жарайды, ал ал неңді. Так, бізге айдайды, айтады, тапсырма берді. 5 ағашты жина дейді. Ай, ана аламай қалдым ғой ана балтаны. Міне ағаштар мыналар шығар. Иә, шауып жинайды екенбіз. Осы жерден от жағамыз сосын. Так. Балта қайда кетті? Алдық балтаны. Енді не шабамыз? Ал қай ағашты шабамыз? Мына отырған ағаштарды шапсақ бола ма? Шабылмайтын сияқты, иә, достар? Шабылмайды екен, жарайды. Так. Мына ағаштың өзін шабамыз ба? Бұл да шағылмайды екен, достар. Бұл да шабуға келмейді екен. Онда үлкен-үлкен елкаларды осы жерге әкеп шаба ма? И давай көрейік, ал елкаға барайық. Мә, о, мә, кетті, кетті, кетті. О, әдемі, мә, базар жоқ. Так, алдық, бір отын жинадық. Енді ол отынды аламыз да, апарамыз біз мына стрелкаға. От жағамыз мына жерге. Ей, отырып алған емес мынау, тұр. Так, мына жерге тастадық. Енді қалған төртеуін жинап келейік. Так, достар, міне 5-шісін әкеп тастадым. Енді отты жағамыз. Ура деп айтайық десек, жағылмапты ғой. Мен қалай жағамын? Спичка жоқ қой менде. О, мә, өзі жанды. Өй, жылынып алайықшы енді, жылынып алайық. Ай, рахатын-ай. Ой, рахатын-ай, мына жып-жылы болдық. Ал, әне, мәссаған. Мәссаған. Достар, ана қараңдар, маған 78, 79 болып жан қосылып жатыр. 70, 80, 81, 82, 83. Мә, қандай жақсы болды, достар. Жылынып, жылынып алайық та әрі қарай. Мә! Не болып кетті, достар? Ё-моё, мен ұтылып қалдым. Мә, мен өліп қалдым, достар. Ойын нечестно бітіп қалды.